Ал Жамбыл облысында Тараз бен Жаңатас арасында қатынайтын жолаушылар пойызы қосымша вагондармен толықты. Бұған дейін өндірісті қалаға небәрі бір вагон бөлінген болатын. Енді оның саны 3-ке жетіп, 165 жолаушы тасымалдауға мүмкіндік туып отыр. Қытайда шығарылған таза әрі қолайлы вагонда салқындатқыш жүйесі мен теледидар да бар. Жол жүру ұзақтығы да айтарлықтай қысқарды. Оның ұдайы жүріп тұруы үшін облыстық бюджеттен 261 миллион теңге бөлінген. Қосымша вагондар қосылуына байланысты тағы да 17 миллион теңге үстеме қаражат қаралды. Пенсионерлерге өте ыңғайлы мына пойыз. Қалтамызға немне? Мысалы, 1,5 теңгемен Жаңатасқа барған жақсы ма, әлде 300 теңгемен барған жақсы ма? Әрине, бізге 300 теңгемен. Өте рахмет. Мына қалаға қосылып жатыр қазір Жаңатас, Қаратау осы. Мен соған дамуына байланысты қазір халықтың сұранысына байланысты мынау қазір енді бұрын ескі бір вагон еді. Қазірген сол халықтың дамуына көбеюіне байланысты мына 3 вагон беріп отыру қазір мына. Осы соңғы үлгіде деп отыр мынау.